Есет Батыр көшесі бойындағы мына аялдамада бұрын гүл салоны болған. Қоғамдық тамақтану орнына айналғалы бұл жерден адам арылмайды. Маңындағы үйлердің тұрғындары дәмхана күндіз-түні жұмыс істеп тұрғанын айтады. Онсызда жұрттың тынышын кетірген бұл ғимараттың иелері енді үйдің маңын қазып, кәріз жүйесін қоспақ. Біздер қарсымыз мына аялдамамыз. Молодежный деген, солардың донерный ларегі біздің канализациямызға қосылғысы келеді. Біздер оған қарсы боламыз. Негізі біздің кондоминиум өз қаржымызға, өз ақшамызға бәрін өзіміз істейміз. Мына канализацияны сорғызамыз, шақырып Ақбұлақ үлгер алмағанда частниктерді шақыртып өз ақшамызға сорғызамыз. Сол үшін. Ал бұл жерде қазба жұмыстарын жүргізіп жатқан Ақтөбе Су Энерджи Групп акционерлік қоғамы өкілдері бұл дәмхана иесіне заңды тұлға ретінде кәріз жүйесін жүргізуге рұқсат берілгенін айтады. Алайда жасалып жатқан жұмыстардың бұл тұрғын үйлерге зияны жоқ деп сендірді. Бұл мекенжай бойынша біздің қызметкерлеріміз сумен жабдықтау жүйелерін қосу үшін қазба жұмыстарын жүргізіп жатыр. Кәріз жүйесі емес, су құбырлары. Біз ол жүйені тұрғын үйлердің емес, сыртқы су құбырларына қосып жатырмыз. Сондықтан тұрғындардың алаңдауына еш негіз жоқ. Өз кезегінде тұрғындар бұл жерде кәріз жүйесі бар екеніне сенімді, сондықтан жауапты органдар мен қалалық әкімдікке арыз жазып жолдағалы отыр. Жанар Чапаева, Алексей Оразов, Тәулік.